Индонезияда ұшу қауіпсіздігі күшейтілмек. Үш апта бұрын Air Asia ұшағы апатқа ұшырағаннан соң жергілікті көлік министрі сейсенбіде парламенттің талқысына ұшу қауіпсіздігі стандарттарын өзгерту туралы ұсынысты тастады. Игнатиус Джаннан техникалық қауіпсіздік ережелерін өзгертіп, экипаж мүшелері мен диспетчерлерді жіті медициналық тексеруден өткізу қажет дейді. Ал желтоқсанның 27-сінде Ява теңізіне құлаған лайнер бортында болған жолаушылардың денелерін іздеу операциясы әлі жалғасып жатыр. Осы кезге дейін құтқарушылар 53 мәйітті тапқан. Қазір әуе кемесінің таяуда су түбінен көтерілген екі қара жәшігі зерттеліп жатыр. Ұшақтың не себепті апатқа ұшырағаны әзірге белгісіз.